Қағаз кітап па, электронды кітап? Қағаз кітап. Қағаз. Қағаз кітап. Қағаз. Қағаз кітап. Қағаз кітап. Бір уақытта бір кітап па, әлде бірнеше кітап па? Бір кітап. Бірнеше. Әртүрлі, бірақ бір кітап. Тырысам, бір кітап. Бір кітап басынан аяғына. Бірнеше кітап. Бір уақытта бір кітап. Түп нұсқа ма, аударма ма? Екеуі де. Нұсқа. Аударма кітап. Түп нұсқа. Аударма кітап. Түп нұсқасын өз. Түп нұсқа. Аударма, жақсы аударма болса, аударма тоқуға болады. Түп нұсқа. Кейіпкерлер ме, сюжет пе? Сюжет. Кейіпкерлер. Сюжет. Ғой, сюжет жасайтын кейіпкер ғой. Сюжет. Сюжет ұнайды. Сюжет. Екеуі де ұнайды. Қайда кітап оқығанды жақсы көресіз, үйде ме, сыртта ма? Үйде. Сыртта оқығанды жақсы көремін. Көңіл күйіме байланысты, бірақ көбінесе үйде. Әртүрлі ол. Үйде ғана. Үйде. Үйде. Бір күнде бір кітап тауысып көрдіңіз бе? Жоқ, олай істей алмаймын. Жоқ. Жоқ. Бұрын болған ондай. Жоқ, оған уақыт бола қоймас. Жоқ, өтірік айтуға болмайды. Кітап па, кино ма? Кино. Кітап. Кино. Кітап. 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 Екеуін, екеуін де қалаймын. Ұлттық әдебиет пе, әлде әлем әдебиеті? Әлемдік әдебиет. Көбінесе ұлттық әдебиетке. Екеуі де. Әлем әдебиеті. Әлем әдебиеті. Ұлттық әдебиет. Әлем әдебиеті. Екеуін де қалаймын. Жаңа кітап па, ескі кітап па? Жаңа кітап. Әртүрлі, ескі. Ескі кітап. Тарихи кітаптар ескі кітаптарға. Ескі кітап.